Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде сұралғы бүгінгі тақырымыз мамандығыңызбен мақтанасыз ба деп аталады. Хабарласыңыздар, байланыс нөміріміз әдеттегідей 4017-57, ал қала коды 872-82. Бүгінгі студияның құрметті меймандарымен таныс болыңыздар. Ақын Ербол Оразбеков және тігінші Қуан Сүлеймен, студиямызға қош келдіңіздер. Енді жалпы мамандық дегенді осы жынысқа өзіміз бөліп алған сияқтымыз. Жалпы Ерболаға айтыңызшы, енді жалпы мамандықты мынау еркек, әйел істейтін жұмыс деп бөліп қарауымыз дұрыс ба? Әрине. Алдымен ассаламу алейкум көзіңіз күні көрермен баршаларыңызға келе жатқан мерекеміз құтты қайырлы болсын. Жадыра ханым, өте орынды сұрақ қойып атсыз. Негізінде де бұл шариғат үкімінде де, жалпы біздің болмысымызда да еркектің өзінің атқаратын қызметі, әйелдің өзіне тән қызметі болып екіге бөлінеді. Бір-біріне өтіп кіріп кетеді болып жататын болса, оның айырмасы не де болады? Сондықтан еркектің өзінің атқаратын қызметін жақсы білгені ол абзалырақ. Мысалы, қазақта сөз бар, жар таңдаудан, мамандық таңдаудан қателеспе дейді. Сол секілді енді әргім өзінің жаны сүйген, өзінің жаңағы еркек-еркекке тән, әйел-әйелге тән мамандықтарын таңдай білсе, қателеспе дау деген ниеттеміз. Енді Ерболаға мысалы, жаңағыдай осы ер азаматтың істейтін жұмысын, жаңа қызметінде жүріп ақ жүрген қыз келіншектер бар, я? Мысалы, нәтиже болса, болды емес пе? Істей алса сол жұмысты, жаңағы жүрек қалауы соны таңдап тұрса. Енді мен сізге айтайын, баяға қарағанда қазіргі заманда едәуір біраз нәрселеріміз қатты өзгеріп кетті. Осы жағдайды қолпаштағаннан. Енді ол не дейсіз ғой? Мысалы, көлік жүргізу. Баяғыда кеңес кездерінде көп көрмейтінбіз, ә? Ал қазір еркекке басым әйел адамдар көлік жүргізеді. Дұрыс айтасыздар. Ер азаматтар да жаңағы сұрасақ, бірінші осыны айтатын шығар, иә? Әрине. Көшеде келе жатса. Енді өз басымнан айтып атқан жоқпын, елден айтып отырмын, өйткені үйдегі жеңгеңіз ожағына жоқ. Көлік жүргізбейді. Бірақ енді әркімнің өзінің шекарасы бар деп отырмын ғой. Әйел адамдар көбіне сасқалақтап қалуы мүмкін. Еркек адамға қарағанда әйел адамдар көп тәуекелге келе бермейді екен негізінде. Бұл енді мамандардың зерттеуі бойынша. Сондықтан енді әркім өз қызметін атқарса, құдада тыныш, құдағи да тыныш па деп ойлаймын өз басым. Сіз қарсысыз қазіргі жаңағы әйел адамның қызметін істеп жүрген ер азаматтарға. Бүгін біздің студиямызға сондай бір ер азаматтың бірі келіп отыр. Бұл кісі тігінші. Қуан мырза, студиямызға қош келдіңіз, уақыт бөліп келгеніңізге тағы бір мәрте алғыс білдіреміз. Енді жалпы тігіншілікпен қай уақыттан бері айналысасыз? Рахмет. Осы жайында айтып өтсеңіз. Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер және студия қонақтары. Тігін саласына мен келгелі 15 жылдың жүзіндей болып қалды тігін саласына. Жаңа Ербол мырзаның айтып отырған жаңа ер адамның жұмысы және әйел адамның жұмысы дегенге менің жеке көзқарасым, мен жалпылық көзқарастамын. Мен оған қатты бір шекара қойғым келмейді. Себебі қолынан келсе істей берсе несі жаман? Солай, бірінші, және сол мамандықты егерде меңгерген адамдар болса, оларға құба-құп тередім. 15 жылдай болды осы салада келе жатқанымызға, тігін саласында қатты бір жаңандай жан күйзелтерлік болмаса, жаңандай қоғамға жат көрінетіндей ондай ерсі ешқандай кездеспеді. Демек, сіз Ербол мырзамен мүлде келіспейсіз? Келіспеймін деуге болады. Енді қазіргі кезде мысалы, енді тігіншілік деген бер жағы болар. Жаңағыдай бет әрлейтін, жаңағыдай қыздардың шашын жаңағы жасайтын, не болмаса жаңағы дәрігер, гинеколог деп айтып жатамыз. Осындай мамандықтарға қалай қарайсыз? Бұл жерде де сән саласында, болмаса өнер саласында жүргендерді мен және де соларға қатты пікірім жоқ, бірақ гинеколог деген жаңағы мамандық енді
в общем, біздің әзіргі темадан тыстау нәрсе, десе де ол миғаны жат дүние, ол жағын Ербол Мырзаны қатты қолдаймын. Себебі, әйел заты ол анамыз, жарымыз, және қыздарымыз. Бізде мұсылман шариғаты бойынша Ербол Мырза жақсы айтады, жаңандай. Гинеколог басқа бір еркектің алдына барып, тексеріліп тұру деген ол өте оғаш нәрсе, және оған шариғат жүзінде де жаңа тыйым салуға болатын дүние болуы мүмкін меніңше. Бірақ қазіргі кезде ондай жаңа қызметте жүрген ер азаматтар. Біз енді жаңа өзіміздің мамандық таңдауда деген тақырыбымыздың өзінде осыны меңзеп айттым. Енді айтпесе мамандық мұғалім еркек әйел атқара береді қызметін, басшылықты атқара береді. Енді біздің тура тақырыптан ауытқымай айтуымыз үшін біз осы нәрселерге мен қарсылығымды білдірдім. Өйткені мына көбіне жастарымыз Абай атамыздың сөзін тілге тие кетеді. Есектің артын жусаңда пұл тап дейді. Бұл ол кездегі заманда Абай атамыз кейіп айтты. Қазақ жастарының еңбек қор болуын айтты. Әй, сауда сат. Соны басқаша мағынада ұрып алдыға болмаса мал бақ. Осы турасында айтты. Ал енді қазір сол жаңағы бет әуірлеуші, бояушы еркек. Ол енді бұлай қарасаңыз, адам қандай жұмыс жасаса, оның ойлауы, сөйлеуі бәрі сондай құбылып кетеді. Мысалы шариғат не дейді? Әйелдің киген, киімін киген еркекті, еркектің киімін киген әйелді лағынет атсын дейді. Ал енді қандай да бір қауым дейді, бұзылса, ол өзі түзелмейінше Алла оны түзелмейді дейді. Яғни қазақта сөз бар. Қатаң ұста жүрмесін босқа сандалып, болса тәртіп бала сөйді сомдалып, бала жаста нені көрсе ұядан, өлілгенше соны таныр қиядан. Ебін тауып білім берген алайда, білім болса қолы жетер талайға. Тәртіп болмай бала білім ұғар ма, олай болса ұлысыңнан шығар ма. Көрдіңіз бе? Біз ер азамат, ер балаларды қалай тәрбиелеуіміз керек? Ол атам қазақтың салтынан, дәстүрінен келе жатқан ес білгеннен бастап, тізгінін ұстап, атқа мініп, ол өзінің қай елдің ұрпағы екенін содан ауытқымау керек. Міне осының барлығын біз атам қазақ ұлан ғайыр даланы сол үшін ұрпаққа берді. Ал енді қазақта сөз бар, ұлыңды бөтен үйге, бөтен үйден тойдырма, қызыңды бөтен үйге қондырма дейді. Көрдіңіздер? Рахмет, Ербол Мырза. Дәл қазір кезекті бір бейне сюжетке берейік, одан кейін сұхбатымызды жалғаймыз. Өмірде екі нәрседен қателеспе. Бірі мамандық, екіншісі жар таңдаудан. Иә, бұл екі дүние сенімен өмір бойы бірге болады. Бірақ бүгінде мамандыққа да, болашақ жар таңдауға да енжар қарайтындарды жиі кездестіреміз. Қазір бар қалауыңмен істейтін сүйікті ісің емес, жоғарғы оқу орнын тәмамдағаныңды дәлелдейтін құжат әлдеқайда маңызды. Еңбек бөлінсе деп мамандықты жынысқа бөлетініміз тағы бар. Жеке тұлғаның өз таңдауы бар екенін осындайда естен шығарып жатамыз. Сәнгерлік, аспаздық, сұлулық пен стиль қалыптастыру секілді, шығармашылық пен сезімталдықты талап ететін мамандықтарда ер адамдарды қаншалықты жиі кездестірсек, қара күш пен төзімділікті серік еткен нәзік жандар да соншалықты көп. Сондықтан жан қалауынан артық ештеңе жоқ. Мамандық жынысқа бөлінбейді. Ең бастысы нәтиже көрсете білсе болғаны. Қымбатты көрермен, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Біздің байланыс нөміріміз өзгерген жоқ. Әдеттегідей 40-17-57. Біз сіздерден қоңырауды асыға күтеміз. Енді Қуан Мырза, айтыңызшы, жалпы сюжеттің өзінде де айтып жатыр, иә? Әрбір адамның өз қалауы қандай мамандықта жаңағы мамандықты аламын десе де, сіздің ойыңызша жалпы еркектің жұмысы жаңағы әйелдің жұмысы деп бөлінгеніміз дұрыс па жалпы? Меніңше ол дұрыс емес. Қазіргі таңда, дәл қазіргі қазақ қоғамында еркектің жұмысы және әйелдің жұмысы ол егер де істей алса, оны істеу керек. Мысалға тілге тиек етіп айтарға, әзіргі 21-ші ғасырда біздің қазақ қоғамында, қазақ мемлекетімізде жігіттерге қандай жұмыс бар? Не істеу керек? Енді айтқанмен жүрек ауырса да амал жоқ, шындыққа мойындаймыз кейде. Жандай көкеміз болса әкімшілікке, тонға,
полицияға жұмысқа тұра аламыз. Еркек азаматтардың еркектің істейтін жұмысы деп. А танысымыз жоқ болса, таксист боламыз, диплом болса да. Болмаса, охрана боламыз, да? Дұрыс қой. Сол үшін қандай да бір болмаса, бір өнердің шпағынан ұстап, сол өнерді дамытып, азда болса да, нан табу үшін болса да, қазақ мемлекетіне үлес қосу әр еркек, әр азаматтың, еркек қана емес бұл жерде, әр азаматтардың борышы деп ойлаймын. Сіз бір жаңағыдай бір кездер болды ма жаңағы өкінген? Неге мен осы тігінші болдым? Неге бір мен жаңағыдай басқадай бір мамандықтың иесі болмадым дегендей бір өкініш бола ма өзіңізде? Жоқ. Оны ойланбай жоқ деп айта аламын. Себебі мен 4-5 мамандықтың басын қайырып әзірге дейін істедік. Тепло энергетик деп жылу энергетикасында болдым. Сосын мұнайда нефтяник лаборант болдым, жаңағыдай тампонажный бригадаларда. Бірақ айланып осы өзімнің тігін кәсібіме қайтып келдім. Себебі мені ашындырған бір дүние, қазірге дейін біздің қазақ мемлекетімізде болып жатыр жақында ғана жаңа тоқыма зауыты Өзбекстан мемлекетімен бірлесіп ашылып жатыр дейді да Түркістанда. А былай бізде жоқ, жоқтың қасы деуге болады. Бір тал жүр. Тек қана осы мәселе үшін осы тігіншілікке келдіңіз бе? Иә, біздің бүкіл киініп атқанымыз, бүкіл базарымыз өзбек пен қырғыздың, Қытайдың, Түркияның киімдері. Жаңағыдай жылы жерде тұратын, сатылып тұрған киімдер Түркиядан, сосын Италиядан келеді. Сыртқы базар қырғыз, өзбек, Қытайдың киімдері. Біз неге өзіміз тікпеске? Неге өзіміз өндіре алмаймыз? Біздің мен осы 15 жылдың ішіндегі байқағаным, Қазақстанда біздің тігін саласындағы жұмыс жасап жатқандар өте мұқият қарайды, нәзік қарайды осы тігін саласына. Еркек болмасын, әйел болмасын, жаңағы технологиясын осы соның барлығын өте дұрыс адамның әр адамның өзінің дене бітіміне қарай сәйкес өте тамаша идеалды жасап жатыр. Сол үшін мен ойлаймын, қазақ мемлекетіне өзіміздің киімді, өзіміздің ұлттық нақышымызды көрсете алатын киімді жалпы қазақ елі кию керек. Сол себепті мен ешқашан осы тігінші болғаныма өкінбедім ешқашан. Керісінше? Мақтаныш тұтамын өз мамандығымды. Енді Ербол аға, жалпы біз демократиялы жаңағы мемлекетте өмір сүреміз, жалпы айтыңызшы, неге біз сонда ер әйел деп бөлуіміз керек осы мамандықта? Енді сіз қараңыз, қазіргі таңда ажырасудың себебі неде? Көптеп қоғамда ажырасу көп. Өйткені жаңағындай ерлер тамақ өзі даярлай білсе, кірді өзі даярлай білсе, бәрінені әйел адам секілді өзі қараса, әйелдің не қажеттілігі болды да? Ал еркек өз қызмет, әйел өз қызметін атқара білсе, еркек секілді болса, табыс тауып келсе, оған еркек не қажеті бар? Сондықтан өзім үшін деп өмірге бір ұрпақ әкеп алып, қалған өмірдің барлығын солай өткізді. Қазір ондайлар. Бірақ мен сізге айтайын, бұл ұлтты жою, бұл ұлтты құлдырату. Мысалы жаңа шаштараз, мен мамандықтым дейді, ол қазір ақша тауып отыр. Ол ертең қандай әке болады? Мысалы сіз қараңыз, әкеге қарап ұл өсер, шешеге қарап қыз өсер. Неге ер азамат шаштараз? Жоқ, ер азаматтың шаштаразын айтып қалған, жаңа нені айтып жатырмыз? Әрлеуші, бояушыларды айтып жатырмыз. Әрлеуші, бояушыларды айтып жатырмыз. Гинеколог мамандығын айтып жатырмыз. Енді бұл шариғатымызды қарсы, үйткен шариғат не дейді? Бөтен еркекке, бөтен әйелді харам болып біледі. Көрдіңіз бе? Демек, оның өзі жаңағыдай зина жасаумен тең бола ма сонда? Жоқ, онымен тең емес. Бірақ енді харам болып біледі. Яғни Аллаһтың тарапынан тыйым салынған дүние. Енді біз қараңыз, жаңа бауырым енді Қуанның айтып жатқан сөздерін тыңдап отырдым да, ойласам жарайды, дұрыс, тігіншілікті дамыту дұрыс шығар. Бұл қандай салада дамыту дұрыс. Бірақ енді әйелдің көйлегін жасап, басқа да бір нәрселерді жасап, сөйтіп жүрген еркек соның маңайында қалып қоймай ма? Енді оның қарап отырған бала шағасы, ол одан да төмен қарай кетіп қалса, ертең енді Ербол аға, олай болса жаңағыдай неге осы мамандыққа, дәл гинеколог мамандығына ер азаматтарды қабылдайды? Неге жаңағыдай бұл тек қана жаңағы әйелдер ғана, қыздарға арналған мамандық деп оқытылмайды? Мемлекет тарапынан осындай дүние жасалып жатқанын кейін, иә? Бұны айтсақ енді тағы саясатқа кіріп кеткенде боламыз ғой. Мысалы қарасаңыз қазір бір сақалды ер азаматты көрсең, айбынды ер азаматты көргенде боласың.
Ал қазір енді, мысалы, қарасаңыз, өнердің айналасында жүрген, теледине саласында жүрген еркектерді қарасаң, бәр қастарын қиған, шаштарын бояған. Енді Ерболаға мысалы қараңызшы. Соларға қарап, әттеген ай қыжыл пайда болады. Енді Ерболаға мысалы, бұл жерде мысалы саясаттың түк қатысы жоқ сияқты. Мысалы қараңызшы, демек ер азаматтардың сұранысы болып тұр ғой осы мамандыққа, осы салаға деген. Бұған қалай жауап бересіз? Бұл біздің кезімізде де болған дүниелер. Неге пайғамбарлар көп келді? Яғни халықтың рухани құлдырауы көп болғандықтан болды. Сол секілді енді бұл кешегі Лут пайғамбардың тарихынан білеміз. Оны әдейі осы адамдар иманға келсін деп көрсетіп қойды. Енді сол кездерде де дамыған адамдардың арасында сондай болған. Қазір де шошисің. Өйткені осы мына өткенде ғана жыныс мәселесін айтып атты, жыныс ауыстыру мәселесін айтып отыр. Не деген сұмдық? Енді Ерболаға, менің ойымша бұл жерде жаңағы керісінше ер азаматтардың бір шығармашылыққа бір ден қойып соған жаңағы жақындығы сияқты. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алайықшы. Саламатсыз ба көрермен? Сіз тікелей эфирде, сіз тыңдап отырмыз сізді. Барлықтарыңызға амандық тілеймін. Мен мына Саламатсыз ба? Ерболаға енді кішкене келіспеймін. Сізді болған не тонды? Сіздің жақсы көп сіздер сақанаға шығады ғой, сырға тағып, әшім бояп, оған қарағанда бөлмен аспан сияқты ғой салаға. Ал енді аспан болады жігіттер, ол енді қарсы кухняда шарсықтағы болып жүретін. Ал енді қыздар бар ғой, летчик та бар, машина айдайды, трактор да айдайды. А бірақ енді тірінші өліп тұрған үшін емес ана әртістерге қарағанда сырға тағып сақина таққан. Көрермен, өзіңізді таныстыра өтіңізші, есіміңіз кім? Байланысымыз үзіліп кеткен сияқты, өзін таныстырмай өтті. Жалпы енді Ерболаға қалай ойлайсыз, жаңағы жалғастырсақ, жалпы бір шығармашылыққа дейін қойған, соған бір жақындықтарының бір жаңағыдай белгісі емес пе, қалай ойлайсыз? Жаңағы сырға тағып, шаш бояп жүргендерін айтасыз ба? Жоқ, жаңа жалпы өзіңіз айттыңыз ғой, мамандыққа байланысты. Мысалы, неге демек мемлекет осындай жаңағы мамандықты қыз жаңағы ер деп бөлмесе, демек жаңағы ол сұраныс бар деген сөз ғой. Енді оған бірден бір сөзбен жауап беру де қиын. Бұл енді жалпы менің өзімнің жеке осы елдің азаматы ретіндегі пікірімді айтып отырмын да. Енді көпке топырақ шашпаймын. Біреуге ұнау, біреуге ұнамау мүмкін. Бірақ менің өз ұстанымымда ол солай. Өйткені мен ескі салтты мен қабылдай алмаймын. Ескі салтты сол бұрынғы бабаларымның салт берген сара жолын құптап, ұрпағыма өлгенше соны насихаттап, әрқайсының өзінің ер баламды ерше, қыз баламды қызша тәрбиелегім келді. Рахмет Ерболаға. Бізге байланысқа шыққан тағы бір көрермен бар екен. Саламатсыз ба көрермен? Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Тыңдап отырмыз сізді. Ерболға бір қоятын сауалым бар еді менің, Ербол мырзаға. Отырғанда дұрыстап отыр деңіз анаған. Біреу сонан кейінгі қоятын мынау қандай мамандықта істесін, әйел болсын, еркек болсын, адал қызмет етіп тапқан ақша ол харам емес. Ол харамдыққа жатпайды. Қай Құранның қай аятында жазылып тұр, еркек адам әйелдің жұмысын істемесін деген. Осыны ойлап сөйлеу керек, қарағым. Мен үлкен кісімін. Қазір әйелдер машина айдайды. Әйел соғыс уақытында немісқа қарсы соғысқан, әйел самолет айдаған, барлығын істеген. Көрермен, енді қараңызшы, сізге бір сауал қойсам. Жалпы жаңағы әйел адамның жұмысын істейтін ер азаматтар әйел сияқты болып кетпей ме? Ол мінезінде бір өзгерістер. Қызым-ау, есектің артын жуып ақша тап деген сондай мақал бар. Ол еркектің әйелдің жұмысын бөліп керегі жоқ. Еркектің сиыр сауып совет үкіметі заманында медаль алғаны бар. Енді ал әйелдің жылқы бағып медаль алғаны бар. Иә. Аға, енді қазіргі кезде сиыр мысалы Катем сот айдаған біздің апамыз бар, білесіз шығарсыңдар. Камшат Дөнентаева деген герой сот ұстыруда болды совет үкіметі заманында. Катем сот анау 20 тонналық Катем сот тракторын айдаған. Вот. Тігінші бауырымдікі дұрыс.
еңбегін жансын қарағым. Қазақстанды сөйтіп алғаларда сүйрейтіғын сен сияқты ер азаматтар көп болсын. Мен айтатыным сол. Аға, өзіңізді таныстыра өтсеңіз. Қай жақтан хабарласып отырсыз? Қорған қаласы. Рахмет. Ербол аға сізге қарсы шығып отыр енді. Енді ол дұрыс қой. Өйткені әркімнің өзінің пікірін сыйлауымыз керек. Мен өз ойымды білдірдім. Көрермен өз ойын білдірді. Аға, сіз қалай ойлайсыз? Қуан мырза. Мен ойлағанда сол өз пікірімде қалам. Себебі менің достарымның ішінде аспаздық мамандығымен айланысқан балалар да бар. Жақсы білем. Мынау Өскеменде, Астанада және осы Талдықорғанда шеф-повар болып істейді бәрі. Ол жерде, сосын мен олардың тек қана шеф-поварлығын емес, олардың семьясымен араласамыз. Үйлеріне барамыз, ешқашан олар қазан ошақ маңайына бармайды. Үйінде әйелі ғана жасайды, үйінде тамақты жаңа әйел әзірлейді бізге, ғана жолдас балаларымыз өзімізбен отырады. Сосын жұмыс орында ғана оны істейді. Олардың қолынан шыққан, олар көбінде шеф-поварлар. Мамандық сол олар біледі, дәмді біледі да, мысалға. Енді ол нұсқау ғана беріп отырады, дәмдегіштерді қосылып туралы. Сосын досым бар, хореограф. Алысқа бармай ақ қояйық, осы өзіміздің Талдықорған қаласында филармонияда Бекзат Ағияр деген білесіздер. Танаймыз. Ол жігіттің де, мысалға, би саласында, қаншама туындылар бар. Қуаныңызда, сөзіңіз аузыңызда, кешіріңіз, сөзіңізді бөлейінші, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба, көрермен? Саламатсыздар. Тыңдап отырмыз сізді. Кеш жарық. Мен Шымкенттен хабарласып отырмын. Кеш жарық. Мынау енді мамандық мәселесіне байланысты ой пікірлеріңізді ортаға саласыздар. Оң пікірлерді айтылып жатыр, кейбір жерлерде қарсы пікірлер болып жатыр. Бұл енді бұл мамандық мәселесін біз тереңнен, балабақшадан, мектептен бастауымыз керек. Мен жарты ғасыр білім саласында еңбек еттім. Сонда түйгенім қазірім зейнеткермін. Мынау мектепте қазір 96-97% әйел болып жұмыс істейді. Олар ер балаға қандай мамандыққа баулиды біріншіден. Біз оқшан қарауымыз керек. Екіншіден мектепте істейтін әйел балаларын 100% болсақ, соның 40-50% жесір әйелдер. Ажырасып кеткен әйелдер. Ал ол әйелде балаға қалай тәрбие береді, өзінің отбасын сақтай алмаған. Біз осы жақтарына көп қарай бермейміз. Сондықтан мынау біз мамандық таңдау әттең байланысымыз үзіліп кеткен сияқты, жақсы ой айтып жатыр еді. Қымбатты көрермендер, дәл қазір біз жарнамаға үзілеміз. Жарнамадан кейін біздің арнадан ауыспаңыздар. Айтпай келген аурудың емін алыстан іздеме. Мықты денсаулықтың құпиясы ұлттық құндылықта. 40 дерттің алдын алатын жаңа саумал өнімі. Бұл неміс технологиясы мен дәстүрдің тамаша үйлесімі. Қабылдауға ыңғайлы капсула түрінде жасалған. Ол иммунитетті күшейтіп, холестеринді азайтады. Қан қысымын реттеп, инсульт пен инфарктан сақтайды. Гормоналды фонды жақсартып, буын, бауыр, асқазан ауруларының алдын алады. Құрамындағы амин қышқылдары қандағы қанттың деңгейін азайтып, оны сұйылтып айналымын реттейді. Белсіздік пен семіздіктен арылтады. Өкпенің созылмалы аурулары кезінде пайдалы. Тапсырыз кер 8-727-221-0595. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. 221-0595. Сау мал. Дерттің шипасын дәстүрден ал.
Мамандығыңызбен мақтанасыз ба? Деп аталады бүгінгі тақырыбымыз. Қымбатты көрермендер, біз сіздерден қоңырауды асыға күтіп отырмыз. Хабарласыңыздар, байланыс нөміріміз 40-17-57. Енді Қуан Мырза, сізден сұрағым келіп отыр. Жалпы жаңа айтып кеттік қой. Осы әйел адамның қызметінде жаңаға сол мамандықта істеп жүрген ер азаматтардың бір мінезінде бір өзгеріс пайда болмай ма? Өздеріңіз жаңағы әйел мінезді деп айтып жатады ғой көбінесе. Осындай жағын бір түсіндіре кетсеңіз. Енді мысалы жаңағы қыз келіншекке әдемі бір көйлек тігу үшінде жаңағы бір нәзіктік, я, оны бір жанымен түсініп кәдімгідей, я, ол мамандыққа деген бір сондай бір жаңағыдай дүние болу керек шығар адамның жаңағы бойында. Сұрағыңыз орынды. Бұл жерде я нәзік жандыларға мен жаңа жеке тұлға ретінде көп деп көйлектер тіктім. Оның барысында көйлек жасау кезінде сосын осы нәзік жандыларға арналған болмаса солардың жұмысы деп біздің Қазақстанда қаралған салаларға жалпы көзқарасын сол жұмысты атқару үшін міндетті түрде сол нәзік жанды құсап нәзік жанды болып кету бізге керек емес. Сізде менің өз салама, менің тігін саласында мен бір қыз келіншектерге көйлек тіккен кезде маған олардың жаңа майысып тұрған нәзіктігі өзінің қызықтығымен дейді ғой, ондай қылық маған керек емес, мен еркекпін ғой. Ол жерде ақынның сезімі керек тігіншіге, және суретшінің көзі керек, қырағы көзі керек. Сол екеуі жетеді. Алдыңызда тұрған сұлу бір қыз баласын, жаңа нәзік жандыны. Енді бір кейде бір одан да сұлу ғып, сондай бір нәзік көйлек тігу үшін де бір бір жан дүниеңізде бір өзгеріс, мүмкін жан дүниеңіздің бір нәзіктігі жаңағыдай керек болады. Ол керек болады, иә. Енді бәріміз жауға аттан соғысқа кетейік деп жатқан жоқпыз ғой. Жанымыз әзір бейбіт заманда өмір сүріп жатырмыз, жанымыздың нәзіктігі жетеді деп ойлаймын. Олар жаңа еркектің бәрі жаңағы мінезі ауыр болмаса нәзік емес дегенге келмейді. Жалпы мына Ербол ағамызды алып өтсек те сондай рухты жігіт, бірақ жан дүниесінің қаншалық нәзіктігі екенін көзінен көруге болады. Бұл кісі өзі шабыттың адамы, жаңағы шығармашылықтың адамы. Қуан Мырза, енді айтыңызшы, неге тігіншілік бұл сала, не себепті осы саланы таңдадыңыз? Тігіншілік саласына келуім. Қалай келдіңіз? Енді жалпы біздің ортамыз, менің әжем және шешелерім, бала күнімізде біз киім сатып алмайтын едік. Шешеміздің тігіп берген киімімізді, анамыздың киімімізді сонымен жүрдік. Сол орта, сол жалпы қоршаған ортада соншалық ықпал болды. Кейіннен келе шыны керек анам мен әкемнің де жаңа мамандық таңдау кезде сол кісілердің көмегі болды. Мен бала күнімнен сурет салдым. Сурет салдым да жақынырақ болдым. Және кішірек кезімде оқуға бармай тұрған кезімде әкемнің пиджагының қалтасын кесіп алады екен да құм салатын мүшек жасайды екен содан, қалтадан бала күнімде. Жаңа аузын жіппен буып сондай. Сол кезде сол бір ойлаймын, бір ойлар түрткі болған шығар, ананы өзім қолыммен жаңа мүшекті ойлағандай жасау. Сон кейін өсе келе жаңа әкем мен анамның сондай пікір тастады маған, осы сала саған келетін сияқты, көрсең қайтеді деп. Сол кезде менің әпекем, туған апайым тігінші еді, өзінің кішкентай цехы бар еді. Үнемі жаңағы кішігірім жұмыстарымызды бітіру үшін сол кісінің жанына барып, ол кісінің жаңағы табысын да көреміз. Сосын қаншалық жаңағыдай жоқ дүниені жоқтан бар жасау, иә, сондай дүниелерді көріп қызығатын едім. Содан бастап. Иә, содан бастап. Енді алғашқы кезінде бұл тігін саласын мен өнер ретінде қабылдадым. Өнер деп ойладым. Өнер, осы өнерді үйрену керек. Бойымда бір өнер жүретін болса, ол енді кез келген жерден бір көмегі тиеді ғой деген сондай бір оймен жүрдік. Кейіннен келе осы соңғы бір 2 жыл, 3 жыл болып қалды. Осыны қаншалық терең түсінгеннен сайын ол өнер емес, тігін саласы мен үшін өнер емес, өміріме айланды. Қазір менің өмірім ол. Рахмет, Қуан Мырза. Енді Ерболаға айтыңызшы, жалпы Қуан Мырзаның мамандығына байланысты қатысты көзқарасыңыз. Енді бұл қазақта сөз бар ғой, жаңағы ұялмаған әнші болады, ерінбеген етікші болады дейді. Егер де төл өнерімізді дәріптеп жатса, оның ешқандай оғаштығы жоқ. Бірақ біздің тақырып бойынша айтылып жатқан дүниеміз мынау еркек азаматтардың ұсақтап әйел адамдарға бітімі де сөзі де өзі де ұқсап кетуінің алдын алып сондай бір дүниелер болмас екен деген
ке келтіріп отырмыз. Жаңа бір көрермендер сұрақ қойып атыр, ол кісілер маған енді қат жауап беріп атыр, мен ойлап атыр ғой деймін, осы Қуанмен айтысып атыр, баяғы Қуанның істеп атқан шаруасы қате деп түсініп қалды ғой деймін. Енді бұл жерде біз Қуан екеміз бүткіл елдің тағдыры шешіп сияқты деп келгеніміз жоқ, бірақ өз ойымызбенен ішке бөлісуге келдік. Негізінде Қуанның өзінің енді бала күнінен сүйген өнері, ол енді мысалы ер тоқым тігу, әбзелдерін жасау, жаңа жүгенді, сол секілді нәрселер болса құба құп. Мысалы жаңағы қазақтың ою өрнегін, енді бірақ әйелдерге кішкене киім тігу жағына келген кезде енді біртүрлі көңіліме бірдеңе қимай қалам да, Қуанның енді болмысын, отырысын, қазақы өзінің тәрбиесін қимай қалам. Негізінде мен сол жағы турасын айтқым келді. Өйткені мысалы дегенмен де сол әдемі көйлекті қазақтың басқа қызы ойлап тіге алмас па еді? Соны Қуанның істеген істей алмас па еді? Қуанның кішкене дұрыс қой, күн көріс керек, табыс керек, бірақ мынау жаңағы үйдегі жиһаздарға қарай бет бұрып кішкене жаңағы диванбарды әрлеу деген секілді сондай заттарға кетсе, онда дұрыс көрерін, шапан тіксе, бөрге, көйлек тігіп кетуі енді шынында да ер азаматтарға енді. Ол мысалы мынандайды шариғатта ескертеді. Сендер ойларыңа сақ болыңдар дейді. Ол ойды кім сап тұрғанын дейді. Сондықтан онда білу керек. Е, Алла тағала маған осындай өнер беріп қойды деп шатысып кетуіңе де болмайды. Ербол мырза, сөзіңіз аузыңызда, бізге байланысқа шыққан өз ойымен бөлсем деген көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Бүгінгі мына бір жүріп тұрған тақырып өте жақсы екен. Мамандықтарыңыз қазір ғана теледидардан көріп өз ойымды айтайын деген. Мен Атырау қаласынан соғып отырмын, атым Раушан. Бұл тақырыпта енді ер адам мен әйел адамның жұмысы дейді ғой. Қазіргі заманда әрі ер адам мен әйел адамның жұмысы деген жоқ қой. Қандай жұмыс болса да бірінің жұмысын бірі жасай береді. Бірақ дей тұрғанмен де ер адамның кейбір жұмыстарына әйел адамға ауыр болады. Жасау керек боласын жасайды. Мысалға тағы да бір айтатын жағдай, жұмыссыз қалса ер адам безіп кетеді үйде. Әйел адам жұмыс тауып алады. Сондықтан да бәрібір қазіргі мен бірін айтып бірінен кетемін ғой, бірақ мына ең жек көретін мамандығым қазіргі әртістердің әйел адамның рөлін ойнайтыны. Қолдарына басқа ешнәрсе келмегендіктен бе білмеймін, әйтеуір тек сол бажылдаған, айқайлаған, ұрысқанды соны түсіре береді. Олар қандай бір өнеге беріп жатқаны түсініксіз. Екінші, мына енді шетелдерден сырт жақтан келіп группа құрады ғой, сол группаға құлаққа сырға салу, беттерін бояу, еріндерін бояу. Енді дей тұрғанмен 21-ші ғасыр алға келе жатқанмен де біз қазақпыз, біздің өзіміздің менталитетіміз бар. Соны түсініп, соны жоғалтпауымыз керек. Мен кейде қарным ашады, осы біз кеткеннен кейін қазақ құрып кетпей ме деп қорқамын кейде. Иә, қазақтың ер балдары ұсақтанып бара жатыр, шынымен де ұсақтанып бара жатыр. Бұрынғы ол бойын айтып тұрған жоқпын, мен ойларын айтамын, істерін айтамын. Айт деген бір ауыз сөзімен қойғыза алмайтын ер адамдарды айтамын мысалға. Ол енді өздеріне байланысты. Ал енді жұмыс жағына келгенде, қазір енді екі қолға бір жұмыс барлығы да жасай береді ғой. Қандай жұмыс болса да, мына кісі тігінші екен, ол тігінші енді ол алдында тұрған әйел адамда шаруасы жоқ, бұл жерде суретші бола білу керек. Ана көйлектен әртүрлі кісінің мысалға бір жерлерін жасыру, ол жерде әйел адамда ер адамда жұмыс жасай бере алады. Менің ойым сол. Рахмет сізге, Раушан ханым, хабарласқаныңызға. Бізге Атырау қаласынан Раушан есімді көрерменіміз хабарласқан болатын, байланысымыз үзіліп кетті. Дәл қазір кезекті бейне сюжетке берейік, одан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Мамандық таңдау адам өміріндегі басты қадамдардың бірі. Себебі ол өміріңнің ажырамас бөлшегіне айналады. Оның өзіндік қызығы мен ерекшелігі бар. Мамандықтың жаманы жоқ. Алайда қазір ерлердің көпшілігі әйел адамдарға тән қызметтерді атқаруға бейімделіп келеді. Мәселен, аспаз болып жұмыс істеп жүрген азаматтарды алайық. Бұл салада әйелдерге қарағанда ер адамның әзірлеген тағамдары дәмдірек дегенді жиі естиміз. Сонымен қатар визажист, стилист болып жүрген жігіттер қаншама. Әйелге тән киім сызбасын сызу, немесе сұлулық салонында қыздарды әрлегені сырт көзге ерсі көрінбей ме?
заманның ағымы болар, ерлер мен әйелдер бір-біріне үйлесетін кәсіптерін алмастырып алғандай. Бұл түптеп келгенде адамның жеке бас мәселесі. Дегенмен, мамандық таңдағанда әйелдер өздеріне тән, ал ерлердің өзіне лайықты кәсіпті жаңылмай тапқаны дұрысақ. Ерлерге тәніспен айналысатын әйелдер, ер азаматтар секілді болып, өзіне тән нәзіктігін жоғалтып алмай ма. Сәйкесінше, әйелдердің жұмысын істеген еркектер әйел сияқты болып кетпей ме? Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Жаңағы сюжеттегі қойылған сұрақ ортақ сұрақ. Иә, Ерболаға өзіңіз айтыңыз. Мен енді бір екі шумақ өлеңмен жауап беріп көрейін. Визажист, гинеколог, повар еркектер ұнамайды өзіме, бір түрлі көрінеді көзіме. Еркектердің өз жұмысы тұрғанда дұрыс жұмыс таңдамай ма өзіне? Ал менің ішкі түйсігі өз ойым, кейбіреулер қарсы болар сөзіме. Еркектерді ұнатпаймын, сызылған, сырға тағып, шаш қоятын ұзыннан, киім киіп еркектерше боқтайтын, сақтасын Алла еркек шора қызыңнан, заман жақсы дегенменен дәл қазір кей адамдар еліктеумен бұзылған, әйел деген әдебімен әдемі, ал еркектер болу керек қызуған. Бұл менің өз пікірім негізінде. Керемет, Ерболаға. Осы жаңағы тақырыпқа байланысты шығарып келдіңіз бе? Жаңа шығарып жазып отырмын. Керемет, Ерболаға, керемет. Енді Ерболаға жаңағы өлеңізде бір бөлік айттыңыз, енді былай айта кеттіңіз, жалпы мінезге келген кезде. Енді өзгеріс бола ма? Мен сізге айтайын ба, сынықтан басқан бәрі жұғады. Бұл бекер айтылып атқан жоқ. Мысалы, Махамет Өтемісұл бабамыз айтады: еріңде қария болмаса, жастарың онда дивана. Тентегіңе тектемесе, итіне кеттемесе, ар ұяттан айырлар, артындағы бозбала дейді. Біздің шырылдап жатқанымыздың өзі бала шағамыз, мынау дарқан ел қазақ деген кең байтақ жерге ие болып отырған. Осы бабаларымыздың аманатын тиянақты атқара алмайтын болсақ, ертең қазақ деген ел қайда? Сондықтан енді біз атана болғандықтан осы ел мен жерде өмір сүріп атқаннан кейін бір ауыз сөз болса да дұрысынан сөйлеп, ұрпаққа дұрыс тәрбие бере алсақ, біз мысалы ерлеріміз ер секілді, әйелдеріміз әйел секілді, әркім өз орнында дұрыс қызмет атқаратын болса, шаңырақ шайқалмайды, жамандық байқалмайды. Ешкім бізді жаңа борат құсап, ана орыстың бізді әшкерелеп жүр ғой жаңа, қазақ осындай осындай деп, соғысып ешкім бізді айта алмайды. Қазір қарап отырсаң, анау қай бағдарламаны көрмесең де, қазақтың бір шынында да әдемі ұл қыздарының кейде әсіресе ер балаларының қыз құсап жүргеннің өзі жаныңа керемет оқ боп қадалады. Мысалы жаңа атыраулық ханымның айтқан өте дұрыс айтты. Мысалы көп көрім ер азаматтар әйелдің киімін, әйелдің образын шығаруға құмар болып атады. Соның ішінде ана Сабина, келін Сабина дей ма? Сонда ғана Адамбай, Нұртас Адамбай, мысалы сол кісілерге қарап тұрып адам кәдімгідей өзің кейде еркек болып туғаныңа өкініп кетеді ғой, ананы қарап отырсаң. Қандай әсер етеді? Біз сонда ұрпақты улап атырмыз ғой, былай қарасаңыз. Олардың барлығының ойы просмотр жинау, лайк жинау. Әй, сенің лайгың, просмотрың ертең ол сенің ата-бабаңның қалдырған аманатына ие болатын дүние емес қой. Оның бәрі қазіргі көз алдамыш. Қазіргі мысалы 5 күн жалғандағы сенің тапқан табысың, а сен ертең ойла, ақыретті ойла. Сен қазақтықты ойла, елді ойла, жерді ойла. Міне осы да ғой мәселе. Рахмет, Ербол мырза. Енді Қуан мырза, сізге сауал қойыншы. Енді жалпы ер азаматты қалай тәрбиелеу керек? Ер азаматты тәрбиелеу тұрғысында алдымен жаңағындай, жаңа Ербол мырзаның бағана бір қойып кеткен жаңағындай көйлекті жаңа айттыңыз ғой, соған жауап беріп солай көрсеме. Айттыңыз жаңағы Қуан бауырымызды қимай кетемін деп. Біздің осы саланы дамытқымызда келіп жатқаны тура осы. Біз тігейік өзіміздің киімімізді дейміз да. Шетелде кім тігіп жатыр оны бізге, кім жіберіп жатыр білмейміз ғой. Базарымыздың бәрі сондай барахолкамен айланып кетті. Өзіміздің кейін қазақ даламызда соншылық байтақ жерімізде бір жапырақ шыт өндірілмейді әлгінге дейін. Біз тәуелсізбіз дейміз, ертең тәуелсіз күніміз құтты болсын бәрімізге. Тәуелсізбіз дейміз, біз
осы киім саласында 99% тәуелдіміз деп айтуға болады. Себебі бізден 1 метр жіп, 1 жапырақ, 1 шүпірек өндірілмейді. Дайын киімдер сырттан келеді. Сол үшін осы жаңағы тәуелсіздігіміз тіпті де толықтаса түсетін жақта осы сала егерде толықтанатын болса. Ер азаматты қалай тәрбиелейміз деген кезде бағана бір атамыз жаңағыдай қоңырау шалды ғой. Мектеп қабырғасынан болу керек ол. Мектеп қабырғасынан болғанда шынымен де қыз мінезді ұлдардың көбейіп кетуі, рухсыз, ұяң, ойын айта алмайтын, алдамшылық, жалғандықпен түгел мектеп қабырғасынан, ол жерде балабақшада, балабақша мектеп қабырғасынан отбасының факторы жоқ деп айтуға болмайды, бірақ отбасы ондайды көрмей өссе, ол бала тіптен ары қарай кете береді. Еркек мінезді баланы тәрбиелеу үшін менің жеке пікірім, жеке көзқарасым, мектепте бірінші класстан бастап балабақшада ерлер мұғалім болу керек. Еркек мінезді олар сол жерден көру керек. Бірінші қадам сол, ары қарай мектеп қабырғасын бітіргеннен кейін балалар өзінің бағытын біліп алады деп ойлаймын. Ер азаматтарымыз. Ербол мырза. Енді біліп алады, көріп алады емес, бұл жерде мектеп қабырғасында ары кетсе бір 5-6 сағат шығар, қалған уақыттың бәрін үйінде ғой. Енді бала шыр етіп дүниеге келген кезде оның екі көзі атасы мен анасында болады. Олардың мейірімі, сүйіспеншілігі, сол үйде жүрген еркектің қарайып құр еркек емес, оның ер мінезділігі, оның ірі кәсіппен айналысқаны, осының барлығы баланың ертеңгі жейтін азығына айналады. Сондықтан біз көп нәрсені төмендете беруге болмайды. Оны мынаны бүйтуге, сүйтуге деген ол тек қана күн көрістің қазіргі қамы ғана болып отырды. А ертең біз ұлт бойынша ойланатын болсақ, дұрыс, өнеркәсіпті дамытқан дұрыс, ауыл шаруашылықты дамытқан дұрыс, бірақ енді осының барлығын былай қойып сырып, қазіргі біздің ұлдарымыздың осындай қызмет атқарып атқан құптай беретін болсақ, бұл ертең бұны тоқтата алмай қаласың. Біз енді Қуан мырзаның жеке басын айтып отқан жоқпын. Тегі жаңағы салаларды айтып отырмыз. Визажист жаңағы, содан кейін де басқа бет әрлеуші, сол секілді жаңа гинеколог деп отырмыз. Енді осы мамандықтарды кішкене өзгертіп, еркек азамат өзінің ер азамат екенін сезініп, бір дұрыстап төбесін көрсетіп, төрдей болып жүре алатындай жерде жүрсе деген өзі жеке пікіріміз. Ал енді көпшілік болғаннан кейін, көпшіліктің көңілінде келетіндей сөз айтып қойып жататын болсақ, кешіріп қойыңыздар, Алла баршаңыздан разы болсын. Ертеңгі баршамызға қадірлі мерекеміз, тәуелсіздігіміз қашанда ғұмырлы болсын. Еліміз өркендеп өссін. Алла тағала елімізді, жерімізді бәледен, жаладан сақтасын. Ел шетіне келіп атқан індеттен сақтасын. Аман есен осы барлық жаманшылықтан айығып, баяғымызша алаңсыз өмір сүріп, қазағымыздың көктуі көкте желбіреп, Алла тағаланың қашанда бізге мейірім шапаға түсіп елжіреп, тек қана осы еліміздің амандығында, тыныштық замандығында сіздер мен біздер күліп ойнап жүре берді, Алла тағала нәсіп етсін. Рахмет Ербол аға. Қуан мырза, өзіңізден бір-екі ауыз сөз қорытындыласақ хабарымызды. Мен және де өз пікірімде қаламын. Қазақ елі, мен осы еркек істеу керек пе, әйел істеу керек пе деген тақырып менің ойымша тек қана Қазақстанда талқыланады. Басқа бір мемлекетте мен бұл тақырыпты естімедім және көрмедім. Себебі 2-3 мемлекеттің тілін білемін. Осы тігін саласында жүрген кезде тек қана өзіміздік емес, мен көршілес мемлекеттердің және дамыған мемлекеттерінде жаңа нелерін қарап отырамын, тәжірибелерін, жұмыстарын соған үйреніп, өзімізге сіңіру үшін, өзіміздің ұлттық нақышымызды көтеру үшін болашақта. Сол үшін осы тақырып, гинеколог жағын айтпаймын енді, жаңа визажист деген. Қалған салада қарсы емеспін, дами берсін. Бірақ мектеп қабырғасынан еркек мінез болу керек балаларымыз. Рахмет сіздерге, уақыт бөліп келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Қымбатты көрермен, сіздерге айта кететін бір жайт, ертең сыралғы хабары 6:35 емес, 6:30-да тікелей байланысқа шығатын боламыз. Бүгінгі хабарымыз осымен аяқталды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман саулықта жүздесейік.